Эпилепсия диагнозы кезінде басты тексеріс ЭЭГ электроэнцефалография арнайы аппарат арқылы бас терісіне орнатылған электродтардың көмегімен мидан шығып жатқан барлық сигналдарды жазады. Электродтар дұрыс сигнал болсын, дұрыс емес сигнал болсын, барлығын аппаратқа тіркеп отырады. Бұл тексерістің бізге маңызы приступқа алып келетін бұзылған сигнал мидың қай бөлігінен, қай электродтан, қалай, қашан шығып жатқанын көруге көмектеседі. ЭЭГ екіге бөлінеді. Приступты тіркейтін эктальды ЭЭГ және приступтан тыс уақытта түсірілетін интерэктальды ЭЭГ. ЭЭГ-нің ақпараттылығы 80%. Яғни адамдарда түсінік болмау керек. Осы ЭЭГ тексеріс арқылы біз өзімізге керек ақпарат, керек мәліметтің барлығын жинай аламыз деп. Кейбір пациенттерде жиі приступ болса да, ЭЭГ-сі таза болуы мүмкін. Бұл жерде маңызды эпилепсияның түрі және түсірілген ЭЭГ-нің ұзақтығы. Бізде 15 минут, 3 сағат, 6 сағат, 12 сағат және тәуліктік ЭЭГ түсіріледі. Неғұрлым тексеріс уақыты ұзарған сайын, қандай да бір мидағы өзгерісті тіркеу мүмкіндігі соғұрлым жоғарылай береді. Кейбір адамдарда бұзылған сигналдар ояу кезде, жиі ұйықтап жатқанда немесе таңертең, кешкісін тіркелуі де мүмкін. Сондықтан қандай ЭЭГ өту керек екенін эпилептолог дәрігер пациенттің ауру тарихына және ұстамалардың сипатына қарай отырып тағайындайды.